Сәлем, достар! SAPS NS Edu KZ — бұл электронды оқулықтардың платформасы. Платформаға тіркелгеннен кейін сізге жаңа электрондық өнімдерін пайдалануға мүмкіндік ашылады. Төртінші сыныптарға арналған жаратылыстану пәні мазмұны пәннің базалық оқу әдістемелік кешеніне сәйкес келетін алғашқы электрондық оқулық. Оқулық 8 бөлімнен тұрады. Әрбір бөлімдегі сабақтар сабақтастық қағидатына негізделіп, бір-бірімен тығыз байланысты. Әрбір сабақтың мақсаты белгіленіп, тірек сөздері берілген. Сабақтардың негізгі мазмұны интерактивті тапсырмаларды орындау арқылы ашылады. Тапсырмалар мәтіндер, кестелер, инфографика, жауап нұсқалары түрінде берілген. Әрбір сабақтың соңында оқушы дұрыс жауаптарды көре алады. Әр бөлім аяқталған сәтте білімдерін тексеруге арналған тест тапсырмалары беріледі. Мәтінмен жұмыс кезінде оқушыға таңдау беріледі: ол мәтінді өз бетінше оқиды немесе аудио жазбасын тыңдауға мүмкіндік алады. Сонымен қатар оқушыларға қосымша танымдық мақсаттағы бейнематериалдар әзірленген. Оқулықтың ішінен «Зертте, ойлан, модель жаса», «Сен білесің бе», «Есте сақта» айдарларын атап айтуға болады. Электронды оқулық ғылыми жаратылыстану және функционалдық сауаттылықты қалыптастыруға және дамытуға бағытталған тиісті көлемдегі оқу материалдарын қамтиды. Барлық тапсырмалар оқушының сыни ойлау, талдау, зерттеу және пайымдау қабілетін дамытуға септігін тигізеді. Электронды оқулықтың мазмұны глоссария және нұсқаулығы берілген. Демек, пайдалануға өте ыңғайлы. Ендеше, білімді болашаққа бірге жетейік!